Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ислам KZ. Бүгін менде скин ауысты. Скин ауысты ма? Иә, скин ауысты, достар. Осындай скинге ауысты. Сіздерге қалай екенін білмеймін. Міне, осындай скин. Ал біз ендеше видеоға кеттік. Достар, бұл ешқандай видео емес, просто мен скинді ауысқанын айтып жатырмын. Әшейін скин ауысты деп ше, жаңалық. Егер басқа скинмен көретін болсаңыздар деген, Сұлтан KZ-те, Сұлтан KZ-тің арнасында Досым KZ келді бізге. Ой, Досым деппін ғой, Дони KZ келді, иә, Дони KZ келді бізде. Енді бізде Ютуб хаус бар, неде, Сұлтан Қазақтың несінде, қалай еді, Ютуб каналында. Біз Ютуб хаустамыз. Қазір ғана ауысып тұр менің скинім. Ал сіздерге видео ұнады деп ойлаймын. Лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып кетейік. Сіздермен болған мен, Ислам. Сау болыңыздар, достар.